Дейін орындадым ғой. Е, че там, Аңсар, жұмысын орындадың ба? Кеттік мектепке. Да, кеше 2-5 алдық қой, кайф болды. Кеттік. Кет, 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 кеттік. Е, ұрмасай. Так, по идее, ешқандай зат керек емес бізге. Ха, не керек? Айтай, алып алайық. Ақша бар ғой сенде? Менде 14, 16 мың бар. Бұл 2000 теңге болады. Жарайды, бере салайын. Өзімде ақша азайып жатыр. Ну ничего. Ақшаны не істей саламын? Каспийден шығара салып, Каспийда біраз ақша бар. 2000 ғой. Мә. Төледім, кетті Аңсар. Жарайды. Мынаны бір сілей жүр. Йо, содан сасы. Мен айтпақшы, пластырин алып, не алып алдым ғой? Слиз. Мә, ё-ма, кеттік мектепке. Ё-ма, мектепке бару керек бізге. Ё-моё. Так, кірейікші, достар. Деген, достар, 3 досым бар ғой менің. Ей, кім мынау жаңа? Учитель. Жарайды, біздің апай ғой. Так, сыныпқа керек. Біз неғып біздің орнына отырып аласың ба? Апай отырып қалсаң ғой. Жарайды, жарайды. Аңсар, кел сыныпқа. Ей, сен немене маған өйтіп ұрасың, а? Қаш, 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 қаш. Неге қашырсың? Опа, сумканы салайын да. Сәлеметсіздер ме, балалар? Саламатсыз ба, апай, ұрысқақ? Сіз не деп тұрсыз? Мен сізді, мен өзімді тастаған жоқпын ғой. Таныстырсайшы. Менің атым Арайлы болады. Мен бұл мектепте, бұл сендердің сыныптарында, сендердің сынып жетекшілерің боламын. Айтпақшы, мына Аңсар неғып билеп тұрсың? Ей, Төре! Аңсар, биле, Аңсар, биле, Аңсар, билеші. Жаршы неғып тұр, жаршы. Жар, Аңсар, ю! Аңсар, давай, жар, жар, Аңсар, давай, жар, жар, жар. Болды, кешір, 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 болды, кешір, кешір. Сумкаларыңды алып, қазақ тілі пәнін ашыңдар. Жоқ, математика, математика. Бірінші сабақ негізі қазақ тілі болатын. Мен мына жаққа 3 есеп беремін, сол есептен шығады. Кім ұрды мені? Қолына таста мына кирканы, таста. Ол кирка бізге керек сумкамызды үруге. Сумкаларға салып қойыңдар енді. Қазір тоқтай тұрыңыз. Әкеліңіз, қандай есеп бересіз, айтыңыз. Күте тұрыңдар. Есеп беріп алайын. Соны жауап. Артур, саған кім айтты тесуге болады деп? Жаза беремін, апай, мен емес тұрған. Отыр мына жаққа, мен жақта жазған есептерді қарап жаз. Жазып жатырмын, апай. Тиіспе, Аңсар, бұл апайға. Ақыл деген. Мен сен ата-анаңды шақырамын осы жаққа, білесің бе? Аңсар, сен шығарып жатсың ба? Иә. Міне келді тақтаған. Мына ең қиыны Аңсар шықсын. Аңсар, құтты болсын, давай досым. Шық. Өмір жасың ұзақ болсын. Мынаған Төре жауап. Елу жазайын үш деген. Төре шық. Жарайды, мен апай та уже кітабына жазып қойдым, кітабына тексерте салайыншы. Маңыз тексеріңіз. Мен тақтаға да жаза берейін. Сен, ей, ұра бермеші, Аңсар. Төре. Молодец екенсің. Иә. Йо, саламатсыз ба, апай? Йо, кәні. А? Давай енді, жігіттер. Ё-моё. Апай, маған бет қойып бересіз ба енді? Апай, асханаға барып келейік. Аңсар, жүр, кеттік асханаға. Асхана емес. Жүрші, Аңсар, кеттік асханаға барып келейік. Неге ұрасың, а, Төрені? Е, қазір айтпақшы, дене бар. Туалет. Е, қазір дене. Егер дене болмас бұрын тамақ жеп алайық. Ай, скибиди туалет. Кетші бар, ей. Жақсы беріп жатсыздар ма? Кет бар. Кашаға, кашаға шыбын қосып беріп. Шыбын? Тамақтар көрсетіңізші. Кетіңізші болды. Е, тамақтарын қандай екенін білуім керек. Не? Аңсар, кел. Так. Мына жақта тамақ жеймін мен, так. Мә, мына жұмсақ ет бізге қандай қиын өтіп жатыр, ойбай, арам апай. Сабақта біз керемет сабақ өтетін боламыз. Бірге бірді қосып үйренетін боламыз. Уа? Бірден бір тағы үйренетін боламыз. Мазақта кетейік, түш кеттік, мазақтамай. Сау болыңдар, балалар. Мен денемді. Бірінші Б сыныбы. О, мынау гүл ба деп ойлаймын. Кетті, Аңсар. Мен мектеп киім жоғалтып, осы дене киіммен жүрмін ғой. Мен дене киім жоқ. Мынаны кім сындырды? Аңсар сындырды. Апай, мен қазір киімдерімді алып алайын. Опа. Не? Киімдерімді алып алып, қарамасаңшы мен ішкі киімдеріме. Аңсар, кеттік. Аңсар, бол, бол, бол. Мен Аңсар, қойым қазір, болшы. Қойыңдар, болды, тыныш жүріңдер. Так, тәте, кеттік. Иә. Йо, дене, ойбай. Мен қазір туалетке отырып алайыншы. Староста төре болады. Староста бүкіл сыныпқа. Ұятсыз, қарамаса кеттік, Аңсар. Де. Кешегі балам, сен бекер тексің бар ғой. Больницаға түсіп кетті, білесің бе? Ұрма, Аңсар, біле. Қазір бұл жолы полиция. Ағай, саламатсыз, ағай, саламатсыңдар ма, саламатсыңдар ма? Бүгін топ бар, сондықтан да ойнайсыңдар. Ю! Ағай, сағат қазір бітейін деп қалды. Аңсар, билеші, Аңсар, билейші, билейші. Билейші мен секілді. Билейір, билейір. Ой, алмай қояйыншы. Одесіне билеші. Хоп, дап, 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 яп, дап, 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 yes, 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 нам, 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 нам. Так, короче, алло, апай. Өшіп тастайыншы. Кеттік, ағай, кеттік онда біз. Кеттік, Аңсар, так. Қышынбай жүрші. Уже басталды ма? Мен Апайдан бұрын келіп, Аңсар сумкасына ақша бар ма екен, бір көрейік. Аңсарды. Мен Аңсар, ей, түсінсің ба, Аңсар? Жей, сумкаға тиісем. Пластилин ба, мен деген пластилин алып алып жейінші, басқа жерге кеттік. Ой, уже тамақ әлі бар, кеттік. Кеттік, астыңғы этажға барып қайтайық. Жүрші, үйге барып қайтайық та. Мына қандай? Давай бірінші Б сыныптарына тиісіп қайтайық. Не дейді? 63 қосу 63. Мә, мыналардың есебі бізден қиын ба дедім ғой. Аңсар. Кеттік далаға. Е-мое. Мынау кімдікі? Ей, сендер не істеп жүрсіңдер? Жоқ, сабақта болуларың керек еді ғой. Апай, мен киім. Апай, мен өзіме сары жейде ағам. Апай, қазір үйге барып келсем бола ма? Мен қазір барамын. Апай келе жатыр, сау болыңыз, апа. Карта тауып алғансың ғой, Аңсар, Аңсар, карта тауып алғансың ғой. Менің картам негізі балалар. Ничего. Картам болмайды вообще. Қызырлыш емес. Так, Аңсар, мен қазір кетші. Ойбай, неміз қайда? Не? А болды, мен сендерге ұрыспаймын, бірақ сендер сыныпқа кіресіңдер. Тоқтай тұрыңыз, Аңсар, мен қазір киімдерімді мына жаққа қойып қояйын. Шкафқа салып қояйын. Кабинетте не бар сенің? Кабинетте ма? Ей, қыз, ұятың бар ма? Кетейінші, апай. Мен өзім киімді алуға баратырмын ғой. Кетіңіз бол мына жерден. Сен жындысың, ә? Өзің Мә, осы мектептен кетеміз мен уже, по идее. Аңсар, қаяқтасың? О, туалет. Кел, Аңсар. Аңсар, мына жаққа келші, бірдеңе айтамын. Ана апай қуған апай екен бар ғой, білесің бе, ана апай қуып кеткен ғой. Так, так. Ойбай. Так, Аңсар, біз қазір биология, қазір не ғой, орыс тілі. Ағылшын ғой, қазір ағылшын. Қазір апай келу керек, ағылшын апай. Hello. Деп қойсай, Аңсар, hello деші маған. Так, тәтем шақырайық. Тәте, ой, апай. Сәлем, мен How are you? I'm, өзің сатсын емес пе ағылшынша? Hi, wait. Hello, hey, my name is Ariel. I'm 12 years old. Сенің атың? Менің атым, my name is Tore. Сенің атың? My name. Ей, ұрмаңдар, ей. Тыныш, тыныш. Төре, сен жалғастыр. Не деп, не деп? Жалғастырасың, мен саған ағылшынша жазамын, сен жалғастырасың. Тыныш. Жалғастырма. My name is болды, бұндайларды білемін. Аңсар, сен де Үлкен жалғастыр. әріппен то ре. Болды, жазып қойдым апай, дұрыс па? Әне, история, молодец. Ансар, енді сен маған жаз. Одан жей беретін болдым. Ансар, уайымдама, Ансар. Ей, мені неңіз бар, апай? Жазып бермей оны уже. Жарайды, апай, жарайды, апай. Отыр мына. Давай, Төре, мысалы жаттау беру болғысынша. Жаттау, қандай жаттау бердің? Адамның аузы қалай айтады? Так, есіме салып алайын. Ё-моё. Аузы. Адам аузы арам деп, апай деп аталады. Апай, менде карта бар. Болды, мен сәтін шығамын. Ансар, жарайды, оны сабақтан шыға беріңіз. Ансар, бүгінгі апай жақсы еді. Кеттік, Ансар. Қазір бізде 2 сабақ дене ғой. Волейбол ойнайық кәні. Хопа. Жүріңдер асханаға. Хопа. Ойбай, мына апа жоқ. Жүріңдер асханаға деймін, тамақ ішпес өлгілерің келіп тұр маған. Не алады, не жейсіңдер? Апай, мен деген кола жеймін, кола жеймін, кола. Давай, давай, давай. Ансар, пиво жей, давай, давай, давай. Көп пиво Мен аламын. сені өлтіремін. Ансар. Не үшін? Болмай, ала алмай жатырмын мен. Мен нормально тамақ алып жеңдер, ей, ей. Мен тамақ ала алмаймын, мен, короче, қойшы, мен тамақ ішпеймін. Так, мен тиіспеңдерші, кеттік. Так, кетті, Ансар. Қазір биология, иә, по идее. А, жоқ, қазір жаратылыстану кеттік. Қазір мен, да, мен жер шарын қалай пайда болғанын айтып берейінші, апай. Мен әлі жоқпын ғой. Келдіңіз ғой, апай, өтірік айтпаймын. Мен енді келдім. Апай. Балалар, сендер сыншы жетекшілері айтып жатыр. Сендер бұзық екенсіңдер. А, мен неге мен Апай, мен қазір бұрсаңыз, мен өлемін. Қазір сендерге ағай келеді, күте тұрыңдар. Қазір сендерге ағай келеді, жарай ма? Қазір сендерге ағай келеді. Жарайды, жарайды. Сөйлеме түсіндір ме, балалар? Мен сендерге бүгін жаратылыстануды беретін боламын. Ансар, ол келді, ол ағай. Ей, мен сені ұрамын, түсіндің бе? Ағай, ағай, сізге бірдеңе айтсақ бола ма? Айт. Ағай, жаратылыс жер шарын қалай пайда болғанын айтып берсең бола ма? Ой, оны бәрі біледі уже. Мен сендерге үй жұмысы шеке беріп, сот шұқылап отыра беріңдер, короче. Ағай, маған сот көрсеңіз. Сотың жоқ па енді сенің? Ой, үйге алдырып кеткем. Үйлерге барып алып келдің бе? Бармаймын. Сен не пиво ішесің ба не? Е, Ансар, қойсайшы мына жерде. Е, қойдың ғой. Апай, сабақ бітеді қазір, скоро. Ё-моё, қазір. Е, мен бұрсаңдар өлемін. Так. Балалар. Так. Апай, мен қазір тамақ жеп келемін. Жүрші, Ансар, тамақ жеп келемін. Лә, мен тамақ алдым. Балалар, Кеттім. сендер отырыңдар төремен. Ансар, кет. Маған барып келейін мен. Лә, мен дым істей алмайтын болып кеткен ба, немене біле? Ансар бір-бір ойлап тұр. Так, қазір не істесем болады екен? Е, Ансар, досым, қаяқтасың? Мә, мына апай бәле болды, е, Ансар. Мә, мына апай бәле болды қазір. Кетті, Ансар, екінші этажға барайық. Ё-моё. Кеттік, үйге барайықшы. Апай, бүгін сабақ бітті ғой. Йо, йо, бітті, бара беріңдер. Содан кейін мен қазір шыға қоямын. Кеттік, Ансар, Ансар. Апайлар, пока что. Жарайды, ё-моё. Міне, өзім сірезімді тастап кетейін. Өзім керек заттарымды тастап қойдым. Кетті, Ансар, онда. Үйге барайық, ей, кәне, немді алып кетейін. Сумкамды алып кетейін. Екеуміз де сумкамызды ала саламын ба? Сен алып алдың ба сумкаңды? Ош, кеш болып қалды, қазір сабақ бітеді. Е, мен или сумкам тұра берсін. Жарайды, алып кете салайыншы. Апай, апай, сіз кімсіз? Кеттік, Ансар. Бетіңізде лоқып үш өтіп жатыр. Кеттік, Ансар, кеш батты, уже үйге бару керек. Бірақ кеш... Не, апай, оқимыз. Мен оқымапсың. Өтірік айтпашы. Қара. Мен қалыпсың, төре. Так, кіру керек бізге үйге. Сен ойдан шық, тұра. Мен